Америка президенті Дональд Трамп Қытай азаматтарына елге кіруге тыйым салды. Енді осыған байланысты жақын арада әуе қатынасы да тоқтайды. Сондай-ақ Нью-Йоркты коменданттық сағат созылды. Осы және өзге де ақпараттар алдағы топтамада айтып беремін. Нью-Йорктегі коменданттық сағат уақыты созылады, себебі демонстранттар мен полиция арасындағы шиеленіс өршіп кетті. Бүгін Нью-Йорктегі шектеу 8-ші маусымға дейін созылатыны белгілі болды. Қалада тек полиция, өрт сөндіруші, журналист және дәрігерлер ғана жүріп тұра алады. Оларға кешкі 8-ден таңғы 5-ке дейін сыртқа шығуға рұқсат берілген. Індет кең таралмас үшін қала әкімшілігі осындай шешім қабылдауға мәжбүр болды. Себебі наразылық шеруіне шыққан тұрғындар саны күрт көбейіп кеткен. Бастапқыда бейбіт шеру ретінде басталған жиын соңы жаппай тәртіпсіздікке ұласқан. Оған қара нәсілді азаматтың полиция қолынан қаза болуы себеп. Жағдайды жіті бақылап отырмыз. Кеше күні бойы бейбіт шерулері болды. Арасында заңсыз әрекетке барғандар мен дүкен тонамақшы болғандарды да көрдік. Келесе дүйсенбіде коменданттық сағатты алып тастаймыз. Енді мұндай шектеу жасайтын күн тумас екен. Жағдайдың қалыпқа келу үшін тәртіпті сақтау, жауапкершілік таныту әрқайсымызға тікелей байланысты. Ақштағы наразылық шеруі халықтың санасын сілкіп, елді түбегейлі өзгертуге мүмкіндік береді. Бір апта бойы Құрама Штаттардың 10-шақты қаласында өткен демонстрацияға қатысты сөз сөйлеген Барак Обама осылай деді. Нәсілшілдікпен әлімжеттік жасаған полиция әрекетін айыптаған ол, әр афроамерикалықтың өмірі маңызды. Олардың арман мақсатымен санасу керек деп ашынған халықтың ашуын басқандай болды. Трампты жиі сынға алатын бұрынғы президент осы жолы оның әрекетіне қатысты ештеңе айтқан жоқ. Естеріңізге салайын, ақ үй жетекшісі шеруді басу үшін қалаға ұлттық гвардия сарбаздарын енгізді. Сондай-ақ губернаторлардан тәртіпті күшейтуді талап еткен болатын. Осыдан кейін полиция наразы топты тарату үшін көзді жасаурататын газ атып, қызыл бұрышын тағын шашты. Кей жерлерде резеңке оқ атып, қару қолданғандар да болды. Бұл трагедия, жағдай өте күрделі, қорқынышты. Дегенмен соңғы бір апта халық тоятты. Бұл Американың өзгеруіне, оның жоғарғы деңгейде дамуына жетелейтін үлкен мүмкіндік. Маған ұнағаны наразы топтың арасында жастар белсенділігінің жоғары болғаны. Олардың өмірі, арман мақсаты ел үшін аса маңызды. Қазір санада сілкініс болып жатыр. Қалыптасқан жүйені өзгертетінде, елді жаңа белеске жетелейтінде жас ұрпақ. Ал бұл уақытта Дональд Трамп Қытай азаматтарының ақшыға келуіне тыйым салды. Осылайша екі ел арасындағы әуе байланысы мүлдем тоқтатылмақ. Ақ үй басшысы бұл әрекетті Қытайға қарсы жауап ретінде түсіндірді. Себебі олар әуе рейстерін толықтай ашуға әлі де рұқсатын бермей отыр. Қазір қос мемлекет арасында тек 4 ұшақ қатынайды. Алайда оның барлығы қытайлық компанияларға тиесілі. АқШ билігі болса, бұны өзара келісімнің бұзылуы деп таныған. Соған сәйкес көлік министрлігі 16 маусымнан бастап жолаушылар тасымалына шектеу қойылатынын хабарлады. Бұдан бөлек аспанасты елдің мемлекеттік бақ өкілдеріне де жұмыс істеуге тыйым салынбақ. Санкцияға Қытайдың ірі 4 телеарнасы іліккен. Пандемия басталғалы ақшта жұмыссыздар қатары 20%-ға жуық өсті. Наурыздан бері 40 миллион адам тіркеуге алынған. Олар негізінен қарапайым жұмысшылар болатын. Енді жоғары айлық алатын 6 миллион азамат далада қалуы мүмкін. Олардың дені менеджерлер, кәсіби қызмет көрсететін қаржыгерлер мен жылжымайтын мүлік нарығында жұмыс істейтіндер. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. АқШ азаматтарының 4-тен 1-і екі қолға бір күрек таппай қиналуы ықтимал. Салдарынан 2090-да жалпы ішкі өнім 30%-ға дейін құлдырайды. Осындай болжам жариялаған федералды қор жүйесі экономиканы қалпына келтіру оңай болмайтынын айтқан. Мұндай жағдай Құрама Штаттарда 1930-шы жылдардан кейін болған емес. Сол кезде бұл ел 10-шақты жылдан соң ғана дағдарысты еңсергенеді. Енді ауқатты азаматтардың өзі қиналып жатыр. Олардың айлығы азаяды, көпшілігі жұмыстан қысқартылатын болады. Еңбек нарығына сараптама жасаған мамандар ауыл шаруашылығынан басқа секторларда жұмыссыздар қатары 8 миллионнан асуы мүмкін дейді. Наурызда негізінен қонақ үй мен өндірісте істейтіндер далада қалса, енді менеджерлер қатары азаяды. Олар үкімет көмегіне мұқтаж 40 миллион адамның қатарына қосылады. Карантин біртіндеп алына бастағанмен қазір бұл елдегі жағдай мәз емес. Наразылық өршіп кеткендіктен әуе қатынасы жанданса да бұрынғыдай туристер нөпірі болмайтыны анық. Тиісінше бөлшек саудадан түсетін табыс төмендейді. Мейрамхана, демалыс орындары және туристік компанияда жұмыс істейтіндер де қайтадан жұмысын жандандырады деуге келмейді.
Әдетте жаз басталысымен студенттер оқу ақысын төлеу үшін уақытша жұмысқа тұратын. Енді олар да кіріссіз қалғандықтан білім алу мүмкіндігінен айырылады.